У меня был клуб, потому что, да, Был? мы сейчас с ним, да, мы прощаемся. Сотталған Қуандық Бишімбаевтың бұрынғы әйелі Назым Қаһарман тікелей эфирде әйелдерге ажырасқаннан соң не істеу керектігі туралы кеңес берді. Назым Қаһарман Қуандық Бишімбаевпен ажырасқан сәтте күйеуінің манипуляциясы туралы да жасырмады. В этом клубе, вернее, он был моим 14 лет. Я, как и многие женщины Казахстана, здесь доверилась, да, что там супругу, что это там на моей маме, но ничего страшного. Мен көптеген қазақ әйелдері сияқты күйеуіме анасының атына бизнесті тіркеуді ұсынғанда сендім. Мен ойладым, бұл маңызды емес, декларацияны тағы бір рет тапсыруда тұрған не бар? Жалпы клуб сол кезден бастап бұрынғы қайын енеме тіркелді. 14 жыл жұмыс істедім, пайдаландым, бірақ ажырасқаннан кейін бұл клуб манипуляциялың құралына айналды, деді Назым Қаһарман. Ну, в общем, этот клуб, он был и есть оформлен на мою бывшую свекровь. 14 лет я им пользовалась, я работала, да, то есть это было... Правильно я понимаю, на ту самую Альмиру? Да. Самую богатую пенсионерку Казахстана, окей. Әйел кісі Бишімбаевтың айла шарғысына берілмейтінін және бизнесті өзінен тартып алғанын айтты. Маған айыппұлды жабу және қызметкерлер алдындағы міндеттемелерді өтеу үшін көп ақша жұмсауға тура келді. Бұл маған қарсы кек алудың бір түрі болды. Бұл да әйелге билік ету әдісі. Бірақ менің жағдайымда ол жұмыс істемеді. Сондықтан Назым адамдарды өздерінің заңды құқықтарына қол жеткізу үшін айла шарғыға, эмоцияларға берілмеуге шақырды. Ол сол кезде бәрін түсініп қайтарып берді. Ең болмаса балалардың көзінше таза болу үшін. Бірақ қазір бізде екінші маусым басталды. Бұл клубты менен қайтадан тартып алуда. Мен хабарландыру алдым, енді мен оны беруім керек. Мен де мұны күттім. Сондықтан кез келген әрекеттің салдары бар екенін айтқым келеді. Ну, когда мы разъезжались, то есть это было так, ах ты такая, а ну-ка дай сюда в клуб. Да, то есть это тоже такая была манипуляшка. То есть я там согласилась, окей, клуб, ну ладно, забираю. Мы действительно отдали неустойку всем клиентам, мы закрыли, то есть пришлось очень сильно там потратиться, да, потратиться, естественно, он-то не закрывал все эти расходы, это мне приходилось самой. Сонымен қоса Назым Қаһарман әйелдердің күнделікті көретін қиындықтарын да айтты. Ажырасқан уақытта дүние мүліктің теңдей бөлінуі заңдылық, бұл әлемдік тәжірибе. Алайда біздің ел бұған әлі жартылай қарайды. Еркектер, мен табыс табамын, ал сен үйде бос отырсың деп шығып келеді. Әйелдің 9 ай бала көтергені, босанғаны, гормондық психологиялық қиындықтары бастан өткізгені қайда қалды? Оның құны қалай есептеледі? Баланың әкеге сыйлар бақытын да ақшамен есептей алмаймыз. Бірақ әлемдік тәжірибеде ер мен әйелдің отбасындағы материалдық үлесін бөлек материалдық емес үлесі де есепке алынады. Бізге де осындай көзқарас керек. Қазақ қоғамында әйелге қойылар талаптың көп. Ол керемет жар, ибалы келін, үлгілі ана болып қана қоймай, 7-ші баласын босанған соң 40 күннен кейін модель сияқты сымбатты болуы қажет. И вот, я не знаю, вот, может быть, ты не поверишь, он мне вернул этот клуб через 8 месяцев. Потому что ему хотелось тоже иметь лицо перед детьми, да, там, перед другими. И сейчас у нас сезон 2, да, второй сезон, когда этот клуб теперь отбирают. Уже мне вот прислали уведомление, я тут его рядом поставила, что его я должна отдать. Я тоже об этом знала, я тоже об этом говорила своим сотрудникам в апреле, когда я закрывала